Семей ядролық полигон аумағында әскери борышын өтеген бір топ павлодарлық ардагер әлеуметтік жәрдемақыдан қағылған. Олар қауіпті аймақтарда қызмет еткен замандастары сияқты жылдық немесе 90 сайынғы жеңілдіктерге қол жеткізе алмай отыр. Ядролық сынақтардың салдарын жоюға атсалысқандардың көбі бүгінде мүгедек. Ардагерлермен әріптесім Ақмарал Есімханова жүздесіп мәселенің мәнісін анықтап көрді. Михаил Филиппович Семей ядролық полигонның базасында әскери борышын 1981-83 жылдар аралығында өтеді. Радиациялық сәулелерден түрлі ауруларға шалдыққан. Ардагердің қатарластарының көбі мүгедек болып қалды. После службы в армии. Әскерден келген соң денсаулығым сыр бере бастады. 92 жылдан бері бүйрегім ауырады. Бұл радиациялық сәулелерден келген сырқат. Бұны дәлелдейтін құжаттарым бар. Отан алдындағы борышымызды өтедік, ал жеңілдіктер жоқ. Чернобылдықтар сияқты мәртебеге ие болғымыз келеді. Ядролық сынақ алаңдарында әскери борышын өтеген ардагерлер бүгін бас қосты. Олардың талабы бір. Ерекше тәуекелді солдат мәртебесін алып, жәрдемақыларға ие болу. Мы сейчас требуем, чтоб нас тоже. Бізге ерекше тәуекелді солдаттар мәртебесін берсе деген тілегіміз бар. Сонда біз ауғандықтар, чернобылдықтар қатарлы жәрдемақылар мен жеңілдіктерге ие боламыз. Өзге өңірлердегі әскерилерге жол ақы, коммуналдық төлемдер бойынша жеңілдіктер бар мысалы. Соған қол жеткізгіміз келеді. На жігіттер міне түгелдері сынақта болды, ең ауыр жұмыстарын істеді әскерде. Енді олар осындай мен сияқты пособие алу үшін оларға статусына мәртебе қосылу керек. Инкомат 45-ке кейін ғана учетта тұрады да 45-тен кейін учетқа қоймайды. Сондықтан да қазіргі участниктардың барлығы уже 60-тан асқан кісілер. Олар учетта жоқ, сондықтан оларды табу қиын. Облыс бойынша 300-ге жуық ауған соғыс ардагері және Чернобыль атом электр станциясын апатының салдарын жоюға қатысқан азамат бар. Жыл сайын оларға 75 мың теңге көлемінде жәрдемақы беріледі. Әрі әлеметтік жеңілдіктер қарастырылған. Ал Семей полигонда әскери қызметте болғандар назардан тыс қалды. Бұл санаттағы ардагерлер бізге өтініш білдірген жоқ. Семей полигонының қатысушылары өзге ардагерлер сияқты бір реттік жәрдемақыға ие болуы мүмкін. Олардың тізімін құзыретті орган жасақтайды. Яғни бұл мәселені жергілікті билік шешеді. Қазіргі уақытта Семей ядролық полигонының базасында қызмет атқарған 42 азаматтың тізімі жасақталды. Халық арасында атымды сарбаз деп аталып кеткендердің ең үлкені 70 жаста. Ортақ мәселені шешу үшін бірнеше ай бұрын қоғамдық бірлестікте құрған. Ұйым мүшелерінің айтуынша жергілікті билік өкілдері оларды қабылдаудан бас тартқан. Ақмарал Есімханова және Марат Игіліков, қорытынды жаңалықтар, Павлодар.